рухани салауаттылық идеясын көтеріп жүрген азамат ретінде айтсаңыз, қарапайым халық өзіңіз айтқан діннің рухани мәніне бойламайтын болды. Мәселе неде? Қазір кезде жастардың арасында діндарлығы артқанмен руханилығы керісінше кетіп баратқандай бір тенденцияны байқауға, имандылығы керісінше кетіп баратқандай жағдайды байқауға. Олар бес уақыт намазын, тағы басқа парыз амалдарды өте мұқият орындағанымен, жүрегімен жанындағы мейірімділіктен, имандылықтан, қарапайым адамгершілік ізгіліктен бір арылып баратқандай бір жағдайды да байқауға болады. Сондықтан мынау батыстың көзінің алдында бұрыннан келе жатқан стереотиптер бар. Мынау мұсылман адам бұл жөндегі тәкаппар, тек менікі ғана дұрыс деп түсінетін фанатик деген сол көзқарастар бар. Бұл әрине ол анау басқа дінді туралы теріс түсініктен туған нәрсе. Бірақ соңғы кездері мұсылмандардың өздері сондай бейнені қалыптастыруға өздері де атсалысып жатқандай көрінеді. Яғни кінәні басқа жақтан да іздемей, адам өзінің де жанынан үңілу керек сияқты. Сондықтан мына руханияттың әрине руханияттың үлкен бір діңгегі дейміз ба, тірегі дін әрине. Бірақ бұдан басқа да құрамдас бөліктері бар руханияттың. Ғылым дейміз, әдебиет дейміз, өнер дейміз, мәдениет дейміз, қарапайым салт-дәстүр болсын, адамгершілік қарым-қатынастар болсын, осының бәрі руханият деп аталатын үлкен бір ұғымның ішіне кіреді. Сондықтан осы мәселеде біз қазіргі заманға сай парадигмаға салып ойлану керек. Ол тек жәлдегі дін ілімін біліп, зайырлы ғылымнан махрұм қалатын болса, ол да бір дұрыс емес нәрсе. Ол да бір аяғынан ақсап жүретін адам болып шығады. Сондықтан діннің өзінің рухында білімді қай жерден болсаң да іздеп, Қытайдан болса да іздеп дейді. Білім, ғылым исламның өзінің қайнар көздерінде, Құранда болсын, сүннетте де болсын, барынша жаңағы құпталған, қошталған, қуатталған дегендей. Ал вот бізде қазір кейбір діни ағымның өкілдері сол Құранның ішіндегі дәл сол бір кейбір ахуалға байланысты түскен аяттарды теріп алады. Және оның контекстін жұлып алып, сөйтіп насихаттайтын жағдайлар бар. Кең мәтінде алмайды. Құранның басым аяттарының басым көпшілігі дүниетанымдық аяттар, бірақ именно олар сол жөндегі сол 6660 аят болса, соның ішіндегі 5-6 ситуативный аятқа барып жабысады. Соған түстей жабысып алатын жағдайлар болады. Және оны енді өзі мынау дін ілімінің өзінде де әңгімелер бар. Факих талдамаған хадис адасуға келеді деген мысалы не бар. Өйткені факих деген фиқхты әбден жетік меңгерген адам талдаса дұрыс болады деген. Енді қазіргі заманда әркім өзінің пікірін айтады. Әсіресе сол кейбір ағымдардың өкілдері пәтуа беруге шебер мысалы. Сондықтан енді мысалы ол үшін енді исламды жетік білу керек бәріміздің ойымызша. Енді мысалы ислам деген сөздің өзі бірнеше мағынасы бар да. Сол мысалы мұсылмандардың басқа дін адамның өкілдеріне, тіпті өзінің ішіндегі сүниттер мен шииттердің арасында немесе сопылыққа, тарихатқа қатысты көзқарастары бір-бірімен төзімсіз. Осыдан мәселе туындайды. Ақиқатқа деген монополиядан, менікі ғана дұрыс деген өзеуреген өзімшіліктен мәселелердің көп кикілжіңнің қақтығыстарының басы осыдан келіп шығып жатыр.